Алматыда тағы да өрт оқиғасы тіркелді. Бұл жолы базар емес, қаланың қақ ортасындағы қоймалар қызыл жалынға оранды. Түрлі тауарлар сақталып келген ғимарат ішінде 2 миллион теңгенің тауары болған деген ақпарат бар. Әзірге өрттің неден тұтанғаны белгісіз. Қоңырау соғылған, дабыл қағылған сәтте дереу жеттік деген өрт сөндіру қызметі алдымен қойманың шатырындағы жалынды ауыздықтауға кірісіп кетті. Дегенмен қоймаға кіруге ұмтылғандарды күзетшілер ішке жолатпады. Белгілі болғаны, өртке оранған ғимарат түрлі тауар сақтау үшін жалға берілген. Ішінде азық-түліктен бастап құрылыс материалдар да бар екен. Кәсіпкерлердің айтуынша, құны миллиондаған теңге болатын тауардың күлі көкке ұшты. Где-то час. Көмек жасап жанталасып жатқан ешкім жоқ. Қойманың өртеніп жатқанына бір сағаттай болды. Бұл жерде әртүрлі заттар, азық-түлік және ойыншықтар сақталған болатын. Өрт сөндірушілер жалының басқа ғимараттарға жалғасып кетпеуін қадағалады. Қойманың жанған төбесі ішке түсіп кету қауіп болғандықтан қауіпсіздік шаралары да күшейтілді. 14:50-де біздің орталық неге ақпарат түсті? Осы ауа қарағай ішінде өрт сөндіру болды деп. Өртенген шаршы метр 2000-ға жуықтау. Шаршы метр. 80 адам жеке құрамнан жұмыс істеп жатыр. Және де қосымша қасындағы ішкі істер департаментінен, медициналық қызметкерлерден, медицина катастрофа және басқа арнайы су бөлімінен бәрі жұмыс істеп жатыр. Алматының ортасында дүрбелең туғызған өрт бір сағаттың ішінде сөндірілді. Ал тағы 40 минут өткенде өртті ауыздықтау шаралары толығымен аяқталды. Зардап шеккендер жоқ. Мирас Мұқашев, Айнаш Өндіріс, Шухрет Акчурин, 7-ші арна, Алматы.